мектебінің 8 сынып оқушылары. Мен Сапар Ильяс. Мен Мейрамбекова Ақназар. Үздік экологиялық бағыт бойынша біз Томкент кенті аймағында орналасқан көлдің экологиялық мәселесін қарастырамыз. Қазіргі таңда көлдің экожүйесі құлдырап барады. Видеоға қарап тұрсаңыздар, қазіргі бұл көліміздің жағдайы. Бұл көліміздің экожүйесінің құртылуының себептері машина жүрген жолдың тапталып, ол жерде өсімдіктердің өспеуі. Жан жағында қоқыс жәшігі жоқ болғандықтан қоқыстардың көп болуы көліміздің экожүйесіне әсер етіп жатыр. Біз осы себептерден Томкент жастарына үндеу жолдап, осы көлімізді айналасын тазалауға және де көлімізді жақсылауға осындай лозунгтар тараттық. Айналаны ластама, көл суының тартылуына жол берме, бәрі де өз қолыңда деген үндеулер жолдадық. Көліміздің экожүйесінің құртылуына тағы бір себептер төрт түлік малдың жүруі. Төрт түлік малдың тұяқтары тапталған жерлерден қарасаңыздар, өсімдіктер өспей қалған. Олар көлге шомылып, көлдің экожүйелерін құртып жатыр, көлді ластап жатыр, бір сөзбен айтқанда. Біз осы себептердің бәрін қарастыра отырып, көліміздің айналасын экожүйесін қайта қалыптастыру барысында көлдің макетін жасадық. Кентіндегі көлдің қазіргі экологиялық жағдайы маз емес екендігін көрдіңіздер. Осы себептен біз көлдің болашақ макетін жасадық. Қарап тұрсаңыздар, көліміздің қазіргі суы тартылып қалған. Оған себеп тау суларының келетін көздері жабылып қалған. Біз Томкент жастары болып, су көздерін ашып, көліміздің баяғы экожүйесін қалпына келтірсек. Содан соң көлдің айналасын көгалдандырып, ағаш егіп, және де қоқыс жәшіктерін орналастыруымыз қажет. Бағана видеороликте көргендеріңіздей машина жүрген. Біз көліміздің сыртын қоршап, арнайы автотұрақ салдырсақ. Сосын мына белгі шылым шегу. Шылым шегу түтіні ауаны ластап, біз көгалдандырып жатқаннан кейін шоғы өрт болу қаупі бар, шоғынан. Және де кешкісін ыңғайлы болу үшін жарықтандыру жұмысын да жүргіздік. Мен өз қорытындылай келе, мына жерде қыз бен ана өзі демалып, таза ауада демалып сырласқанын қалаймын. Ал бұл жерде мен өзім әкеммен бірге балық аулап, оңашада әңгімелескенімді қалаймын. Ал көл бетінде қыз бен жігіт қайықпен серуендегенін қыдырғанын қалаймын. Біз қорытындылай келе, өзіміздің көліміздің баяғы қалпын келтірсек.